Ассаламу алейкум, татулықты ұран еткен қазақ елі. Бүгін қыркүйек айының 5-ші жаңасы. Бейсенбі берекеге толы болсын дейміз. Жаңа күнді жаңаша көңіл күймен қарсы алған сыр жұртына қуаныш келе берсін дейміз. Жаңа күн ақпараттандық бағдарламасы өздеріңізбен әдеттегідей тікелей эфирде қауышып отыр. Жаңа күн тек қана жағымды жаңалықтармен қуансын дейміз. Көрер қызығымыз таусылмасын ағайын. Бүгінгі тікелей эфирдің тізгіншілері менің әріптесім Жұлдыз Пірмағамбет және мен Әзиз Сейдала. Я көрімен, бүгін 5-ші қыркүйек халықаралық қайырымдылық күні. Расында бүгін жабыққан көңілдер қуанышқа кенеліп, тағдырдың тауқыметін тартқандар жақсылықтың дәмін тататын ерекше күн. Әзиз, осы өзімнен сұрап өтсем, сен қайырымдылықты қаншалықты жиі жасайсың? Енді қайырымдылық жасасаң өзіңе қайтып келеді дейді біздің атам қазақ. Сондықтан да қайырымдылық жасап тұру біздің қанымызда бар қасиет. Осы арқылы біз көңілімізге ерекше бір жылулық сыйлаймыз және де осы мұқтаж жандарға қол үшін бере отырып үлкен сауапқа кенелеміз. Сондықтан да барша бізді тамашалап отырған көрермендеріміз болса, дәл қазірден бастап халықаралық қайырымдылық күнінде мұқтаж жандарға қол үшін беруге атсалысайық. Егін келеді, себебі жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді қазақ. Бәрекелді Әзиз, игі іске мұрындық болу өне бойымызды рухани тазартып, әрбірімізді қайырымды, мейірімді болуға шақырады. Жақсылық жасаса, құдды бүкіл әлем нұрланып тұрғандай күй кешеріміз анық. Қадірлі көрермен, олай болса, шұғылалы күннің шаттығы мен жақсылығы көп болсын дей отырып, бүгінгі күнді әсем әнмен әрлендіріп алсақ, олай болса, қабыл алыңыздар, бізбен бірге болыңыздар, әсем әннен соң кейін қайта қауышамыз. Oh,
Құлақтан кіріп бойдалар әсем ән мен тәттігі көңілге түрлі ой салар әнді сүйсең меншесі деп керемет айтқан емес пе ол Абай? Абай атамыз шынайы өмірдің барлық құбылыстарын негізге ала отырып, халықтың сана сезімін оятып дамытатын құнды шығармаларды жарыққа шығарған дара тұлға. Расымен де Абай атамыздың адам өмірінің бастаушысы, жетекшісі шамшырақ екені рас. Оның шығармаларымен танысу кез келген жанды асыл армандарға жетелейді. Жаңа көңіл күй мен ерекше сезімге бөлейді. Өзіңді өзің талдап таразылауға итермелейді. Сондықтан да Абай атамыздың әрбір өлеңдері мен шығармаларын барша қазақ баласы жатқа білуі тиіс. Құрметті көрермен, ұлы даланың ұлы ойшылы Абай атамыздың өлең шығармаларынан үзінді оқу эстафетасын күні кеше аймағымызға белгілі жыршы Амандық Жаппардиев жас ақын Ұлықбек Бекзақұлына жолдаған болатын. Олай болса бірге тамашалайық. Ұлы ақын Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналған ақын өлеңдерін оқу эстафетасын досым Жаппарберді жыраудың шөбересі Амандық Жаппарбердиевтің қабыл алдым. Абай Құнанбаев атамыздың «Базарға қарап тұрсам, әркім барар» өлеңін оқып берем. «Базарға қарап тұрсам, әркім барар, іздегені не болса сол табылар. Біреу астық алады, біреу маржан, әркімге бірдей нәрсе бермес базар. Әркімнің өздігін нәрсесі бар, сомалап ақшасына содан алар. Біреу ұқпас, бұл сөзді біреу ұғар, бағасын пайым қылмай аңтаң қалар. Сөзді ұғар осы күнде кісі бар ма? Демекпін жалпақ жұртқа бірдей жағар, жазған соң жерде қалмас тесік моншақ, біреуден біреу алып елге тарар. Бір кісі емес жазғаным жалпақ жұрт қой, шамданбай-ақ шырақтар ұқсаң жарар. Ит маржанды не қылсын деген сөз бар, сәулесі бар жігіттер бір ойланар». Енді осы эстафетаны өзімнің ағам әрі досым ақын Ғабит Қадырбайға жолдаймын. Телеарнаның тікелей эфирінде ақпараттандық жаңа күн бағдарламасы бейсенбі берекелі болсын деген ниетпен біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жуырда Болгария мемлекетінің Варна қаласында Stars of the World Alexandra Princess Angel 2019 халықаралық конкурсы өтіп, өнер сайысында әлем елдеріндегі талантты жастар бақ сынаған болатын. Қадірлі көрермен, халықаралық конкурста сыр елінің өнерпаздары шүлделі оралып, аймақ мерейін үстем етті. Дәл қазір конкурс жеңімпаздары жетекшісімен бірге біздің бағдарлама төрінде қонақта отыр. Олай болса таныс болыңыздар. Облыстық халық шығармашылығын дамыту және мәдени продюсерлік орталығы бөлімінің меңгерушісі, сыр сандуғаштары балалар вокалдық тобының жетекшісі Бағдагүл Юсмурзаева және халықаралық конкурстың жеңімпаздары Қарақат Базарбай мен Серік Мадияр. Құрметті көрермен, марапат иелерін құттықтаймын немесе сауал жолдаймын десеңіздер хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетулі. Бағдарлама төріне қош келдіңіздер. Марапаттарыңыз тағы да құтты болсын. Жалпы енді сұхбатымызды халықаралық конкурс жайында бастаса қалай өтті, қандай кезеңдерді қамтыды? Бұл байқау Болгария елінде 8-ші мәрте өтіп жатыр екен. Бұл байқауға мұрындық болған біздің Қазақстанға белгілі композиторы Мақсат Жәутіп деген кісіні білесіздер, өнер адамы. Сол кісінің ықпалымен осы байқауға біз не бердік, тапсырыс бердік. Байқаудың жалпы несі деңгейі жоғары, өйткені қойылатын талаптар мықты. Мысалы, ережеде көрсетілгенде жаңағы жанрлар, шығармашылық бұл жанрлары, мода жанры, дизайн жанры, хореография жанры, ән жанры дегендей жанрларымыз бар ғой. Сол жанрлардың өзінің ішінде номинациялар белгіленген. Біз сол вокал жанрының да өз белгіленген 6 номинация бар. Оның ішінде әлемдік хит әндерді орындау, өз елінің композиторының өз тілінде ән салу, жаңағы фольклор, халықтық әндерді орындау, мюзикл киноларға арналған әндерді орындау, академиялық ән салу және өзі Болгарияның азаматы Филипп Киркоров, ресейдің қалғатысы,
сол кісінің репертуарынан қазір соңғы 3 жылда сол байқауға номинация қосылған. Сол 6 номинацияның біз 4 номинациясы бойынша қатыстық. Мадияр сол әлемдік хит Филипп Киркоровтың әндерінен және Қазақстан өз тілінде ән салу. Қарақат Базарбай фольклор жанры бойынша қазақша ән біздің. Сосын әлемдік хит және Филипп Киркоровтан қатысты. Жалпы байқауға 8 мемлекет қатысты. Канада, Белоруссия, Молдова, Македония, Ресей, Қазақстан қатысты және Болгария қатысты. Бағдаргүл ханым, енді жалпы Қарақат пен Мадиярдың осынау бір үлкен жетістікке жетіп отқаны біздің де көңілімізге бір ерекше қуанышты ұялататыны рас. Жалпы енді осы екі шәкіртіңізден бөлек өзге де осы өнерпаздар қатысты ма осы сыр елінен? Жоқ, біз Қазақстаннан екі бала қатыстық. Қазақстан мемлекетінің атынан осы екі бала бардық біз. Қазақстан осы біз жалпы байқау барысында ең жоғары балды біздің балалар Мақтау, Лебізер, Қазылар алқасының тарапынан жақсы баға алды. Бұл туралы біз жалпы байқау барысында әлеуметтік желіде жариялап отырдық. Байқаудың барысын біздің жаңағы өтіп жатқан қатысушыларымыздың деңгейін, өнер көрсету деңгейін. Қазылар алқасының құрамы сол 8 мемлекеттен келді. Және Қазылар алқасының төрағасы Бедрос Киркор, белгілі композитор, әнші. Қазір 87 жаста екен ол кісі. Қатысушы осы өнерпаздарға мастер-класс өткізді. Жалпы бұл байқаудың қазір 7-8 жылдан бері өтеді екен, бірақ соңғы 3 жыл көлемінде бұл байқаудың маңызы балалар шығармашылығына жалпы аты жазылған ғой, Александра Ангел деп. Бұл 3 жыл бұрын осы Болгария елінде 8 жасар жақсы мықты. Біздің балаларымыз сияқты әнші өнерпаз бала, қыз бала болған, сол үлкен кісілердің қолынан қаза табады. Сондықтан біздің байқауымыздың мақсаты кішкентай балаларға әлемде балалар жыламасын, әлемде балаларға қиянат болмасын, сол мақсатта біз бейбітшілікті қолдау мақсатында ұйымдастырамыз деп түсіндірді конкурстың директоры. Бір ерекшелік сол. Және сол 6 номинация бойынша гран-при алған конкурсанттар тағы да ұйымдастыру алқасының жүлдесі бар. Қаржылай жүлдесі бар. Александраның атына бәйге тігілген. Сол бәйгеге жарыстық біз. Соған қатыстық. Ол бәйге енді көбінесе қыз балаларға беріледі екен. Александраның атында болғанда сол Болгария елінде қалды бәйге. Жалпы енді осы Қарақат пен Мадиярдың асығының алшысынан түсуін немен байланыстырасыз? Мәселен, сіздің тарапыңыздан қойылатын талап қатал болды ма? Әлде осы дайындықты көбейттіңіз бе? Жалпы біздің сыр елінің балалар шығармашылығы Қазақстан мемлекетінің Қазақстан аумағындағы ең алдыңғы қатарда жанр екенін мен әр кезде де айтып жүремін. Осы бағдарламаға қатыссақ та, әлеуметтік желіде де біздің осы Қызылорда облысының сыр өңірінің балалары қайда бармасын жақсы деңгейде өнер көрсетіп берді. Ол біздің мына жергілікті жердің сыр елі жыр елі деп бекер айтпаған ғой. Сол қаннан келген бойларындағы қасиет те болар. Кім Мадияр Қазалының Жанғожа батыр ауылының баласы, биылғы біздің Бозторғай байқауының гран-при иегері кіші топтан. Биылғы Алматыда өткен халықаралық байқаудың дипломанты. Қарақатты білесіздер, қазір 5 жылдан бері сол қала көлеміндегі біздің ең алдыңғы қатардағы өнерпаз әншім десем, ол ешкім ренжімейтін де шығар өнерде жүрген балалар. Жалпы баланың дарыны болу керек. Сол байқауға талантты. Мысалы, балалар көп ән салам дейтін. Ниеті бар бала, бойында таланты бар бала. Бірақ конкурсқа қатысатын баланың деңгейі ерекше болу керек. Дауыс диапазоны, сіздің берген әндеріңізді алып шығуы, деңгейі, бойына Алланың берген таланты. Жұлдыз, енді осы орайда Мадиярды сөзге тарта отырсақ, себебі кез келген ер азамат болсын, жастық шағында спортшы болуды армандайды, түрлі спорттық үйірмелерге барады деген секілді, ал енді ән айтуды таңдаған екен. Мадияр, жеңісің тағы да құтты болсын. Жалпы енді халықаралық конкурс сенің көңіліңнен шықты ма? Иә, шықты. Жалпы енді сені бұл конкурсқа кім дайындап әзірледі? Бұл конкурсқа менің Бағдаргүл апайым дайындады. Бір ай көлемінде дайындалдық. Болгария Варна қаласында
осы өткізілген конкурсқа қатыстық. Үш номинацияда үш алтын алдық. Бәрекелді. Енді Қазалы ауданында өзің мұғалімдеріңді айтып өтші? Қазалы ауданында мен Жаңғыза Батыр ауылында мектептегі жетекшім, мені әңге ең бірінші баулыған Сағира апайым. Содан кейін мәдениет үйіндегі Айсаутов Тұрар ағайым. Бәрекелді. Сол кісілердің жасаған фундамент дейміз, сол кішкентай кезден баланы танып, жетектеп біздің облыс орталығымызға өнердің қара шаңырағына әкеп берді, көрсетті, танытты. Енді біздің мақсатымыз шығармашылықтың орталықтың мақсаты үлкен халықаралық деңгейде, республикалық деңгейде осындай дарынды өнерлі балаларды насихаттау, конкурстарға қатысу, соған ықпал ету мақсатында жүргізіліп, біз өз байқауымыздың жаңағы жеңімпаздарын Болгарияға апарды. Қарақат, енді өзімде осындай бәсекеге халықаралық конкурста өнер көрсеттің, жеңіспен оралдың, құттықтаймыз тағы да. Енді бұл конкурста сен кімнің шығармаларынан ән орындадың? Хит әндер номинациясы бойынша? Айта кеткендей, мен де үш номинацияда конкурсқа қатыстым. Біріншісі халықаралық хиттер. Ол номинацияда мен Джеймс Браунның «It is a man's world» деген әнін орындадым. Және де жаңадай Филипп Киркоровтың репертуарларынан мен «Верни мне музыку» деген әнін орындадым. Және де халықтық орындаудан Нұргүл тәтеміздің осы «Ұлы дала» деген әнін айтып шықтым. Бәрекет, ағылшын тіліндегі әндер де бар екен. Енді осы сұрайық өзіңнен. Үйірмелерге қатысасың ба осы ағылшынша? Ағылшынша? Ағылшын тілдерінен. Негізі жоқ. Мектептегі пән. Бейімділік болады ғой балада. Жалпы қазіргі кішкентай мектепте, кішкентай қандай бір балаға мейлісіз, итальян тілінде мейлісіз, испан тілінде мейлісіз, қытай тілінде ән берсеңіз, ол жақта болады. Өйткені ол дамып көсіп келе жатқан бала, бірге дамып керек сен. Мысалы, біз әнді, мысалы, мен бүткіл әнді үйренгенмен, оны сөзін жаттай алмаймын. Есте сақтау қабілетіміз нашарлап келеді ғой бірінде. Ал бұлар дамып келе жатыр. Мен сіз қазір мен бүгін үш ән беріп жіберем ба, үш күннен кейін сол әнді үш тілде жаттап келеді. Бағдагүл ханым, енді сіздің әдісіңіз бізге қызық болып отыр, себебі екі шәкіртіңіз де топ жарып отыр. Жалпы енді осы қыздардың, балдардың берілген тапсырмасына орай, әлемдік хиттердің орындаушыларын сіз өзіңіз ұстаз ретінде алдымен зерттеп аласыз ба олардың орындауын? Міндетті түрде. Мен жұмысым осы ән зерттеп балаларға репертуар іздеу. Мен енді шығармашылық орталықтың музыка және балалар шығармашылығы бөлімі ғой. Мен қазір 20 жыл болды осы балалар шығармашылығымен айналысамын. Балаларға ән таңдауда сіз әлемдік хитті алып, бірақ соның мән мағынасы келе ме балаға? Сіздің таңдаған әніңіз сіздің балаңыздың орындаушылық деңгейіне келе ме? Мүмкіншілік жете ме баланың сол әнді орындауға? Сол мақсатта жұмыс істейміз. Бұл біздің енді қазір менің үйреншікті өзімнің жұмысым айналып кеткен. Бұл әннің бәрін өзім жаңағы Джеймс Браунттың әнін осы бір 2-3 ай бұрын осы YouTube-та көріп қалып ұнаттым да, мен оны бір әнді әлемдік деңгейде бірнеше әнші орындайды ол. Соның барлығын зерттеп, соның ішіндегі ең үздік импровизацияланған, өңделген әнін аласыз. Сол әнді сіз оқушыңызға берсеңіз, сол әнші оқушыңыз сіздің қойған талабыңызды міндетті түрде ойындайды. Өйткені сол әншілік жолға бару үшін, мысалы Қарақат қазір 5 жылдан бері менде дәріс алады. Көптеген халықаралық байқауға барды. Осы уақытқа дейін Қарақаттың енді Европаға шығып тұрғаны, шетелге шығып тұрғаны. Оған дейін біз Дельфий ойындарынан республикалық алтын жүлдегер атандық. Біз 10 жасында, 16 жас аралықта қатысып, біз алтын жүлдені алып келгенбіз. Мадиярдың жасында ерекшелігінде. Нағыз шарықтап дауысының жоғары деңгейге шығып тұратын жасы 10-11-12 жас қой баланың. Но енді аз ғана уақыттың ішінде осы әлем елдеріне танылған біздің ерекше бір мақтанышымыз Димаш Құдайбергенов бауырымызды баршамыз әлеуметтік желіден көріп жүрміз. Ол да бір хит әндерді өзінің орындаушысынан бірнеше деңгейде үлкен жоғары деңгейде алып әлемді таңдай қақтырған еді. Енді жалпы бүгінгі осы кіші топтар болсын, үлкен топтар болсын, солардың арасында осындай потенциалы үлкен оқушылар бар ма қазір? Өзіңіз айтып өтсеңіз. Біздің сыр елінде ме?
Жалпы осы Мадияр мен Қарақаттың дайындалып жатқан топтарында болсын, жалпы өзіңіз бүгінде дайындап жатқан шәкірттеріңіздің арасында. Жалпы біздің осы Сырсандуғаштар мен тобын қазір 5 жылдан бері жұмыс жасадым, бірақ оған дейін шығармашылық орталықтың жаңағы өзінің балалар шығармашылығымен айналысады. Мында ең басын бастайық, біздің шығармашылық орталықтың Алмыс Кішкенбаевтарды жарыққа шығады. Кейін біртіндеп келіп, Мақсат Мақұлбековке сахнада жүрген, Лигай, Алматыда жүрген, Астанада жүрген. Солардың ізін қуып келе жатқан, қазір биылғаны, былтырғаны конкурсқа түсті. Аягөз Аралбайқызы Сұраған Мырзаев деген жырау өтті өмірден Аралда. Соның қызы деп айтайын, мен бауырының қызы. Аягөз мықты әнші болды, менің қарақатымның алдында екі жас үлкен, екеуі қатарласып конкурстарға қатысты. Енді қазір осы қазіргі уақытта біздің облыс аудандарында, мысалы, жыл сайын біз Бозторғайды өткіземіз, осы үздіктерді шығару мақсатында балалар өте көп. Біздің Сырсандуғаштың тобында менің, мысалы, Жібек деген қызым бар. Қазір Сезім деген кішкентай қыз өсіп келе жатыр, ол біздің облысымызға белгілі. Осы кезекте тұр деп айтсам да болады, мен кезекте тұрған балаларым көп. Қарақаттың жолын қуғысы келетін. Кішкентай Қарақаттың жолын қуғысып келіп, осы кеше Болгарияға барып келе жатқанның өзінде де сол кішкентай бүлдіршіндерде бір қызығушылықта және қызғанушылықта болуы мүмкін ғой. Сондай балалар, біздің жалпы Сыр елінде өнерпаз бала көп. Бірақ өсе келе олар өздерінің жолдарын тауып кетуі мүмкін, біреу әнші болады, біреу басқа мамандық иесі болып кетуі мүмкін. Жалпы өнерпаз бала Қарақат пен Мадиярдай балалар бар, тек көзім тауып жұмыс жасау керек. Енді өнерлі балғындардың осы біздің жаңа күн бағдарламасына өздерінің тартуларын естісек, дәл қазір түскі ас уақытында ауқаттанып отырған біздің көрермендерімізге ерекше бір көңіл күй сыйлап жіберсек. Иә, Мадияр біздің Қарақаттың шамалы ауырып тұр тамағы. Мадияр сол байқауда айтқан адам, республикаға белгілі әнші бар ғой, соның Қазақстан Гүлстан деген әнін орындап келіп, сол жалпы бірінші байқауға қатысқан күні жюрилердің барлығының көзіне түсті. Сол әннің бір куплет, бір қайырмасын орындап жіберсеңіз, әдемілеп айтып берейік, тональдысты өзі тауып алады. Мінекей осы жерде тұрып айта берсеңіз болады, Мадияр. Тұрып айта берейік. Қазағым ағыз үлділім, кемінген нағыз білгірім, төбім түрік дәнім, тонық тоғырым, ауыз бірлігім. Ұмытпай отаным барын, ұлықтап адам жалын, аналардың ақ сүті мен ардақтап, атаның қанын. Даналарым ай, бізге мирас иманың мен сабырларың ай, қаранарым ай, тарихымның тереңінде тамырларың ай, көсемдерім ай, кемеңгерім ай, шешендерім ай, шеберлерім ай, өздеріңе тартып тұғыр өреңдерің ай. Бәрекелді, тамаша. Енді менің әріптесімде жұлдыздай бір ерекше қорқыныш сезім болған секілді, себебі өте үлкен вокал екен, расымен де. Жалпы Мадияр, Қарақат, бүгінгі сабақ үлгерімдері қалай болып жатыр? Осы әнмен ән айтуға, осы үйренуге уақыт тапшы болып қалмай ма? Жоқ. Қазір нешінші мектепте, нешінші сыныпта оқисыздар? Мен Жанғожа Батыр ауылында номер 94-ші орта мектептің 5-ші сынып оқушысымын. Сүйікті пәніңіз музыка пәні шығар? Иә, музыка мен математика. Математика. Қарақат, енді өзіңіздің де хоббиіңізді сұрай отырсақ, сонымен қатар енді қаншалықты уақыт табасыз күніне? Қанша уақыт дайындаласыз? Мен осы Қызылорда қаласындағы 3-ші IT мектеп-лицейінде оқимын, 8-ші сыныпқа көштім. Я 8-ші сыныпта оқып жатырмын. Барлық үлгерімім жақсы. Және де хоббиларым ән айту, және де үйде жүріп бір кішкене билеп, солай, және де фортепианоға қатысам өзім, сол фортепианоға да әуестенем. Болашақтағы арманым сол өзімнің әндерімді фортепианомен орындап, сөйтіп жақсы әнші болу. Әнші болу.
Барлық қызығушылығы өнер жағына байланысты екен. Я, Мадияр жалпы енді аласа, екеуі де әнші болатын балалар. Бағдагүлхан, менде жалпы осы балалардың кәсібилігі турасында айтсақ, мынау қазір енді көптеген әлемдік сахналардан көріп жүр, әншілер жүгіріп жүріп, секіріп тұрып ән айтады, өте тамаша деңгейде. Бұл спортпен байланыстыруға болады ма жалпы ән айту? Біздің сол жаңа кәсібилікке байланысты, енді осы неше жылдан бері осы балалар тәрбиелеп келе жатқан кезде, осы мүмкін біздің сыр бойында эстрада мектебінің жоқтығы да шығар, осы біз тек сахнаға тәрбиелеуде осы балалардың сахнада тек өзінің жүрегімен, өзінің сол болмысында өлең айтуын ғана қалыптастырып келе жатырмыз деп айтамын мен. Айта алмаймын мен, біздің балаларымыз жүгіріп жүріп, олар жаңағы мектепті бітіріп, сол кәсіби оқу орнына түсіп, үлкен оқу орынды бітіріп, сол жақтан хореографияны қабылдап, әртістік жаңа сабақтарын алғаннан кейін мүмкін, бірақ ол да бір болмысқа байланысты. Ол жүгіріп айтатын әнші де бар, сол орында тұрып айтып әлемге танылған әншілер бар. Мысалы, Қарақат пен Базарбайдың екеуі, Қарақат пен кімнің, Мадиярдың екеуінің жалпы жаратылысында сахнада көп қозғалта алмаймын. Мен 5 жылдан бері мен мысалы Қарақат, өйткені оның болмысы сондай. Біздің мысалы Мадияр Димаштың жанкүйері, соны ғана тыңдайды. Мен айтам, сен Димаш болма, сен Мадияр Серік болып қалдың. Әркім өзі болып қалу керек. Мадиярдың дауысына мен әлі тәнті отырдым, тіпті жаңа өлеңді үзбесе екен деп біле отырдым. Жалпы Мадияр, бұл өнер атадан балаға мұра болып келе жатқан өнер ме? Жалпы отбасында әншілік жолын қуған адам бар ма? Да, бар. Кім? Менің Шиншәлі Абай деген ағам бар. Ол қазір Түркияда білім алып жатыр. Ол да кезінде ән айтқан, Түркия еліне екінші орын иеленген. Бәрекелді. Нағашыларымнан келген дейді негізі. Әжесінің баласы Мадияр. Сол әжесі жағынан нағашыларынан өнер қоныпты Мадиярға. Өзінің айтуы бойынша. Бәрекелді. Қарақат туралы да ақпарат біле отырсақ. Қарақаттың мамасы музыка бітірген, мамасы жағынан. Музыкаға жақынан. Әжесінен, иә. Негізі осы. Менің анамды тәрбиелегенде, мен де анам осындай, осы мен жасымда өлең айтып, сол өлең айтып жүрген, өзі де әуестеніп, сол әжемнің де өзінің өнерге деген құлшынысы болып, сол нағашы жақтан тараған, менде де. Жалпы өнер нағаштан тараған, менде де нағаштан келген. Бағдагүлхан, менде жалпы сыр сандуғаштары балалар вокалдық тобының, жалпы ондағы балалардың осы әлемдік деңгейдегі конкурстарға қатысуда қандай мүмкіндіктер жасалып жатыр, қазір қандай қолдаулар бар? Енді мен осы кеше келе жатып, осы байқаудан келе жатып, мен әлеуметтік желіге салғам, Европаға бару арманым тұрын менің неше жылдан. Мен оны неге армандадым? Өйткен сыр елінде сол жаққа бар өнер көрсетіп, өзінің бойындағы өнерін көрсетіп келетін деңгейі бар балалардың біздің сыр елінің түбінде қалып қоймас екен. Балалық шағындағы олардың нағыз ән салатын уақытында елге таныса екен. Біздің мақсатымыз сол ғой. Мүмкін ол фанатизм де болар. Енді бәрі айналып келгенде бізде мамандар бар, бірақ қаржыға келтіріледі. Енді биылғы сол неше жылдан бергі арманын орындалып, 20 жылдан бергі қаржы беріп, мәдениет басқармасы, Мадиярды өзі Қазалы ауданының әкімі Еркешбаевтың қолдауымен қаржыландырылды. Бұл миллионның үстінде ақша қажет дүние. Жалпы қай салада да қаржы қаралса, мамандар жұмыс жасайды ғой. Сіздің алдағы мақсаттарымыз көп. Сыр сандуғаштар қалалық мәдениет үйінің жанынан құрылған. Енді қазір түс қайта сол жаққа барамыз. Алдымызда осы Сочида байқау бар. Ертең күзгі каникулда, желтоқсан айында Ригаға байқау жоспарлап жатыр. Оның бәрі қаржыға байланысты. Енді өнерлі балғындарға қолдау көрсететін меценаттар, танымал кәсіпкерлер бізде көп қазір. Біздің сыр елінің танымал кәсіпкерлерін кеше байқауға баратын кезде мен іздедім. Бір-екі ағайлар көмектесті, енді үлкен қаржы деп айта алмаймын. Костюмін тіктіру барысында. Енді өздеріңіздің көз айналарыңызда ғой, енді сыр елінің демеушілері қандай деңгейде, жалпы салалары қандай деңгейде дамып келе жатқанда. Енді Бағдагүл ханым, жуырда ел президенті бүкіл саланы ілгерілендіретін өзінің саяси құжатын жарыққа шығарды. Енді бұл саяси құжаттағы басым бағыт бұл мәдениет саласын дамыту. Осы идеологиялық құжат туралы ойымызды білсек. Тамаша. Жалпы сыр
мәдениетінің идеологиясы. Мен идеологияға байланысты үлкен мәселе идеология. Мәдениеттегі отырған адам сол анау мәдениеттегі мәдени шарадан бастап сол мәдени шарада жұмыс жасап жүрген қызметкерлердің мәдениеттегі саласында мамандардың оның ішінде ол филармонияда кеше енді жолдауда айтып жатыр ғой театр кітапхана музей деп атап өткеннен кейін біз қалып кеттік енді біз жалпы облыстың 156-160-тай клуб елді мекендерінде клубтардың жұмыс жасайтын мекеме емес қой солардағы әрбір мәдениет саласының қызметкерінің тыныс тіршілігі олардың осы мәдениетті дамыту жолындағы оларға жасалынып жатқан көмек беріліп жатқан қаржылар мәдени шараларды өткізуге соның барлығы сол салада қамтылу керек шығар біз енді үмітіміз бар идеологияны идеология деген жалпы мына кішкентай жас бүлдіршіндердің үлкейіп мына жастарға барып жоғарыға дамуында мына ортада қоғамдық ортада өз деңгейінде қалыптасуы идеология дұрыс бағыт бағдар беру ол мәдени ортада қалыптасуы өткізіліп жатқан мәдени шаралардың халыққа берері біздің насихаттап жатқан мына мәдени мұраларымыздың ретімен жаңағы кезеңімен келіп жатқан дұрыс деңгейде жүргізілуі оның қаржыландырылуы мамандардың көзқарасы бір жерде тоғысуы мәдениет саласымен басшылық тарапынан жалпы енді бүгінгі мынау сыр елінің осы мәдениет саласындағы жеткен жетістіктері туралы бір өзіңізден сұрай өтсек сыр елінің мәдениеті ең жоғары деңгейдегі мәдениет деп айта аламын мен сыр елі атанған біздің Қорқыт бабадан бастау алатын біздің үлкен үлкен жобаларымыз бар жырмұра жобасы біздің үлкен жобамыз бар қазір батырхан шөкенов өмірден өткен эстрада жанрында қазіргі өмірде бар кеңес дүйсекеевтің байқаулары қазір халықаралық деңгейге жоспарланып жатыр 2012 жылға біздің композиторларымыз біздің өмірден өткен мынау роза бағлановадан бастап мәдина ералиеваларымыз бар олардың шығармашылығы насихатталуы сол біздің жұмыстарымыз клубтар жаңа айтып өткенім жалпы мәдени шараға сұраныс бізде көп болады бірақ енді қаржы тапшылығына байланысты қай өзі кезек кезегімен жыл жылға бөлініп біздің өнерден өткен республикаға белгілі мысалы көп өнер адамдарымыз бар ғой ибраһим исаев солардың жұмыстарын жүргізу біздің алдағы қойған мақсаттарымыз мәдениеттің жалпы мәдениет туралы мен мақтай беруім мүмкін бірақ мәдениет туралы көрермен айту керек шығар әрине көрерменнің пікіріне тоқталуымыз керек шығар батагүл ханым енді біздің тікелей эфирдегі уақытымыз шектеулі сондықтан да енді түйінді сұрағымызды қойсақ өзіңізге жалпы енді қарақат пен мадияр алдағы уақытта қандай байқауларда өнер көрсететін болады қандай байқауларға дайындық үстінде мадияр мен қарақат қазір жалпы қазір қарақат 13-ке келді бір екі жылда уже дауыс өзгереді мына өтпелі кезеңге келеді алдымызда жаңа кешегі байқауда бізді молдова шақырды келесі жылы македония шақырды байқауы сол байқауларға бару мадиярдың нағыз өлең айтатын тұсында біз жарыққа шығаруымыз керек бізге шақыртулар көп келеді бірақ қаржысына байланысты қаржы шешіліп жатса әрине мадияр жан кеудесінде жаны барда ән салам деп жүрген бала біз ықпал жасаймыз осылардың жарыққа шығуына үлкен өнер сахнасына көтерілуіне елге танылып сыр елінің атын шығаруға алла қаласа кім біледі мадияр серік деген мықты батырхан ағасының жолын қуған керемет әнші шығатын шығар айтқаныңыз келсін дейміз бағдагүл ханым біздің бағдарлама төрінен табылып мазмұнды сұхбат құрғандарыңызға әдемі әңгіме өрбіткендеріңізге алғыс айтамыз мына қуаныштарыңызды бөлісіп біздің төрімізге келгендеріңізге тағы да үлкен рахмет алар асуларыңыз таусылмасын мерейлеріңіз әрдайым үстем болсын Сырғаның
Кайсы сырлардың өзіңмен бір өткізген қайдалан машаттық қатулы жыларды. Бет бұрған көрмендерімізге орта толсын дейміз, бейсенбі берекелі болғай. Тікелей эфирдегі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Арма мен мақсат. Осы екі сөздің аражығын сіздер қалай жаратасыздар. Біреулеріңіз үшін бұл екі сөздің айырмашылығы мүлдем болмауы мүмкін. Дегенмен, бұл егіз ұғымның адамның санасына әсер ететін өзіндік міндеттері бар екен. Жалпы арманды ойлап, мақсатты қалай дұрыс қоюға болады, жауабын бірге білейік. Қайырлы күн, құрметті көрермендер, сіздердің сауалдарыңыз үнемі біздің бақылауымызда. Сіздерден кеп түскен көптеген хаттардың бірі WhatsApp желісіне ол мақсатты дұрыс қою екен, мақсатты қою және оған жету жолдары деген сұраққа біз тоқталдық Сымбат ханыммен бірге. Енді бүгін осы тақырыпта Сымбат ханыммен бірге талқылаймыз, сіздерге керекті кеңестерді береміз. Енді Сымбат ханым, өзіңіз айтыңызшы, енді мақсатты әр адам қалай қою керек, қалай жоспарлау керек, жалпы арман мен мақсаттың аражігін ашып алсақ. Қайырлы күн, Жұлдыз, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Әрине, мақсат бар, арман бар, екеуі бірдей ма, екі түрлі ма деп жатады. Шынымен де негізі армандаған жақсы деп айтамын үнемі. Армандардың барлығы орындалады. Жалпы армандау арқылы арманнан мақсат туындайды. Мақсаттан жоспар туындайды, жоспардан әрекет туындайды деп жатамыз. Арман деген ол шексіз. Белгілі бір мерзімі жоқ, оның белгілі бір жоспары жоқ. Армандайсың деп, мынандай болсам екен, мынандай нәрсеге қол жеткізсем екен деген армандар болады. Ал мақсат ол нақты болады. Нақты, оның яғни белгілі бір уақыты бар деген сияқты, белгілі бір жоспары бар, белгілі бір нақтылықтан тұрады. Осы арашығы екеуіне айырмашылығы осыда. Енді әр адамның өзіндік бір мақсаты болады. Енді сол мақсатқа жету үшін қандай жолдардан, қандай сатылардан өту керек? Алдымен мақсатты айқындап алу керек. Нені қалайтын адамның. Оны айқындамас бұрын, ең бірінші адамда негізі ниет болу керек дейді. Қалау болу керек, яғни. Осын өмірімді өзгертсем, осы нәрсеге жетсем деген бір іште желание дейді орысша, сондай нәрсе болу керек. Ол нәрсе болмаса, оған жету мүмкін емес жағдай негізінде. Желаниеңіз, яғни сіздің қалауыңыз, ниетіңіз бар ма өзгертуге деген мақсатты қоясыз. Мақсатты қойған кезде нені ескеру керек? Мақсат ең біріншіден айқын болу керек. Айқын деген не, соған тоқталу керек. Мысалға, сіз мақсат қойдыңыз, келесі жылы мен үй аламын деп. Үй, қандай үй алайын деп отырсыз? Соны айқындап алу керек. Сіз жаңағы екі қабатты үй алғыңыз келеді ма? Жоқ, жаңағы көп қабатты үйден бір екі бөлмелі үй алғыңыз келеді ма? Неше бөлме, неше квадрат метр, неше жаңағы іші қандай болу керек сізге? Соның барлығын нақты-нақты мақсатта өстіп айқындап аласыз. Айқындап алмасаңыз, сіз үй алам деген бар мақсатқа жетуіңіз мүмкін, бірақ нақтылып болмағаннан кейін мақсат сізді түсінбейді, неге жеткізі келіп тұрған. Бізде үнемі бейсана жұмыс жасайды ғой. Бейсана жұмыс жасау үшін барлығы айқын болу керек. Яғни біздің бейсанамыз сену керек соған жететінімізге. Ал жету үшін ол нәрсе айқын, нақты болу керек екен. Мақсат нақтылап алғаннан кейін неге жеткізі келетінін. Екінші, бұған жоспар құрасыз. Бұған яғни қалай жетемін. Мысалға, келесі жылы жынағы үйді алайды айтайық, үй алатын болсаңыз, қалай жетен деп отырсыз? Ақша жинап жетесіз ба, мысалға? Ай сайын банкке саласыз ба оны? Депозитке салып отырасыз ба? Яғни, айлығыңыздың қанша бөлігін саласыз? Мына айда мынанша саламын деген сияқты барлығын жоспарлап отыру керек. Және ең тағы да бір маңыздысы мерзім қою керек.
мен 2000 мысалға 20-шы жылдың осы айына дейін мен үй алу керекпін деген өзіңе мақсат қой керексін. Мысалға 2020 жылдың шілде айынан 29-на дейін мен үй алу керекпін. Мақсатты осылай нақтылап қой керексін өзіңе уақытты. Оған дейін мен осындай қадамдардан тұрамын, яғни бірінші осыны жасаймын. Одан кейін мына жағдайларды жасаймын деп. Әрине, жоспар құрмас бұрын, бірінші дәл қазіргі жағдайыңа талдау жасау керексің. Мысалы, көп адамдар мақсат қойып мүмкін арық тағым келеді деп. Арық тағыңыз келсе де, бірінші мақсат қойған кезіңізде, бірден 20 килограмға арық тағым келеді деп мақсатты қоймау керек. Өйткені бірден 20 килограмға сіз азамайтыңыз да, өзіңіз де білесіз. Сондықтан қазір мысалға 5 килограмға мен азамын, одан кейін соны аз алғаннан кейін келесі 5 килограмм деп солай мақсатты яғни бөліп-бөліп отырып қоюға болады. 20 килограмға бірден азам десеңіз, мына жақтағы бес анаңыз сіздің сенбейді оған, ол біледі сіздің бірден 20 килограмға азбайтыныңызды. Сондықтан бұл нәрсе жұмыс жасамай қалады. Сондықтан да осылай бөліп-бөліп көрсету керексіздер. Осылай жаңағы мақсатты дұрыстап айқындап бөліп көрсеткеннен кейін оған жетуге болады. Және тағы бір айтқым келетін дүние, мақсатқа жету жолда міндетті түрде өмір болғаннан кейін әртүрлі кедергілер кездесіп жатады. Бұған сіз дайын болу керексіз. Және кедергілерді сіз алдын ала есептеу керексіз. Мынандай жағдай болып қалуы мүмкін, ол жағдайда мен осыдан осылай шешемін деген сияқты. Тағы бір айтқым келетін дүние, белгілі бір мақсатқа жету белгілі бір құрбандықты талап етеді. Яғни мақсатқа жету барысында сіз мына жерде мақсатыңыз болса, оған жолда, жету жолында қандай құрбандықтар болуы мүмкін? Мысалы, мен өзімді айтайын, мен бір мультфильм шығарып жатқан болайын, иә. Мен мысалға 2020 жылдың наурыз айына дейін осы мультфильмді аяқтаймын деп өзіме мақсат қоямын. Осы мақсатқа жету жолында мен кейде көп уақытым осы жобаға кеткендіктен отбасыма көңіл бөлмеге кетеді. Яғни отбасым құрбандыққа кетеді. Уақытым мен осы сол кезде туысқандарымда той болып жатуы мүмкін, басқа мен барып көмектесе алмай қалуым мүмкін. Яғни туысқандармен қарым қатынасым құрбандыққа кетіп жатады. Түнімен жұмыс жасағандықтан, яғни көп уақытты мен енді түнде жұмыс жасаймын, өйткені мысалы балаларым кішкентай, олар ұйықтау керек барлығы, сол кезде өзіммен өзім қалу керекпін деген сияқты. Түнде жұмыс жасағаннан кейін денсаулығың кетіп жатады. Яғни сен бір нәрсені беріп қана екінші нәрсені ала аласың, мақсатты ала аласың. Жайдан жай мақсатты қойып-қойып оған әрекеттенбей жата беретін болсаң, мақсат саған өзіне өзі негізі келмейді. Сондықтан да осы нәрсені ескерткіміз келеді. Рахмет, сымбат ханым. Құрметті көрермен, сіздермен болған, сіздерге керекті кеңес берген Сымбат Әбдірахманова, психолог. Құрметті көрермен, біздің WhatsApp желі сіздер үшін қызмет етуде. Сауал жолдаңыздар. Сымбат ханыммен бірге сол сауалдың жауабын бірге іздейміз. Бізбен бірге болыңыздар. Алға қойған мақсат мұраттарымызға жылдам жетудің ұтымды әдісі арнайы маманмен кеңесу. Көрерменге ұсынған психолог кеңесі де бұл тұрғыда ерекше бір пайдасын тигізері сөзсіз. Біле білсек, психология әлемі өте терең әрі табысты болуымызға жол ашатын көрінеді жолыз. Дұрыс айтасың, мақсатқа жету жолында бойдағы қорқынышты жеңуде бұл ілімнің пайдасы орасан. Сондықтан да арнайы мамандармен сөйлесіп, жоспарыңызды талқылап отырғаныңыз жөн. Осы тұста білесің бе, жалпы психология ғылымы түрлі бөлімдер мен сан алуан эффектілерден тұрады екен. Мәселен, өмірде біз мән бере бермейтін психологиялық эффектінің бірі Пигмалион эффектісі деп аталады екен. Иә, бұл психологиялық эффект турасында Былайхан Жүніс зерттеген болатын. Олай болса, бірге тамашалайық. Психологияда кей адамдар біле бермейтін бірнеше қызықты эффектілер бар. Солардың арасында адамға мотивация берудің оңтайлы әдісін ұсынатын пигмалион эффектісі дәлелденген екен. Пигмалион эффекті сенім мен ішкі мотивацияға негізделген психологиялық феномен. Бұл Розенталь эффекті деп те аталады. Розенталь бұл құбылыстың практикалық қырын түсіндіріп берген алғашқы адам. Ал пигмалион бұл эффектінің пайда болуына ықпал еткен көне грек аңызының кейіпкері. Зерттеушілер Розенталь мен Якобсен Сан-Францискодағы бір мектепке барып, оқушылардың интеллект деңгейін тексермекші болады. Олар әр сыныптан бірнеше оқушыны іріктеп алып, былай мәлімдейді. Мына оқушылар өздерін әлі көрсетіп үлгермесе де, олар өте жақсы жетістікке жететініне еш күмәндамаңыздар. Тек күтіңіздер, педагогтар аң-таң, өйткені әлгі оқушылар оқуда онша үздік емес еді. Кездейсоқ таңдай салған болар деп ойлайды ұстаздар. Расымен, Розенталь мен Якобсен оқушылардың тәжірибе үшін кездейсоқ таңдап алған еді. Қызығы сол, ғалымдар оқу жылының соңында мектепке келсе, өздері таңдаған оқушылар шынымен жоғары IQ көрсеткішіне ие болып, оқуда жақсы баға алып жүр екен. Тәжірибе өз мақсатына жетті.
адам өз қалаған алалады, яки сенімге толы дүние жетістікке бір табан жақын болады. Осы тәрізді жаңалықтарды ести отырып, адамның мүмкіншілігі шексіз екендігін байқайсын. Ал бойыңыздағы күш пен арманыңыздың асқарына жеткізер мүмкіндіктерді ашатын кілт, ақыл ой санаңыздың көк жиегін кеңейту. Білімге ұмтылайық, білгенімізді іске асырайық. Келеферде таңдық ақпараттар мен жағымды жаңалықтар сынатын жаңа күн бағдарламасы. Өздеріңізге еш уақыты күн тілей отырып, хабарымызды жалғастырамыз. Тұрғындар назарына облыстық кәсіпкерлік палатасы 6-7 қыркүйек күндері бастау жобасы бойынша тегін оқу курсына қабылдау үшін тестілеу өткізетінін хабарлайды. Жобаның басты мақсаты қала аудан тұрғындарын кәсіпкерлік дағдыларына оқытуға бағытталған. Бастау жобасы 18 жастан бастап зейнеткерлік жасқа дейінгі жұмыссыз азаматтарға, өз бизнесін ашқысы келетін жұмыссыз жандарға, сондай-ақ бизнесті кеңейтуге мүдделі жұмыс істейтін кәсіпкерлерге беріліп отырған үлкен мүмкіндік. Жобаға қатысу үшін толық ақпаратты аймағымыздағы және аудан орталықтарында орналасқан кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығынан ала аласыздар. Қадірлі көрермен, естеріңізге салып өтейік, бүгін халықаралық қайырымдылық күні. Осыған орай біз хабарымыздың екінші жарты бөлігінде Ел Арай қоғамдық қорының басшысы Асхат Байдәулетовпен сұхбаттаспақпыз. Имамымызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефон 27-90-20, қала коды 72-42. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Асхат Мырза, студия төріне қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Бүгін халықаралық қайырымдылық күні. Енді осы күнге, айтулы күнге орай, аймағымызда қандай іс-шаралары, акциялар ұйымдастырылды? Армысыздар, құрметті көрермендер, армысыздар, жүргізушілер. Жалпы қайырымдылық бұл бір күнге ғана тіреліп қоямаймыз. Жалпы біздің өзіміздің қоғамдық қорда ол жыл бойына өзіміздің жобаларымыз бар, ол жобалар өзінің ретімен жасалынып жүреді. Өз әр қайсының енді кезеңіне маусымына байланысты. Енді жақында ғана мектепке жол акциясын жасадық. 70 оқушы мектеп құрал жабдықтарымен қамтамасыз етілді. Олардың басым көпшілігі 1-ші класс пен 5-ші класс, 5-ші сынып араларындағы балалар. Енді қуаныштарында шек болмайды. Әрине осы қолдау бізге көрсеткен, көмек көрсеткен өзіміздің облысымыздағы, қаламыздағы қалталы кәсіпкерлер, қалталы болсын, қалталы емес, қарапайым мұғалім болсын, дәрігер болсын, оның ішінде кез келген адамдар біздің Ел Арайдың еріктілерінің жасаған жұмысы болды. Біз оны Facebook желісіне шығардық, бірақ жаңа балалардың беттерін жасырып, өйткені оларды біз көрсеткіміз келген жоқ, өйткені олар мектептеріне барады ертең, ол ертең сабақ оқып кетеді, ертең олардың өміріне үлкен дақ болуы да мүмкін. Мысалы біз қайырымдылық жасаймыз, оларға керісінше жамандық жасап алмауымыз керек. Жыл сайын біз осы іс-шарасы, оны алдыңғы жылы 200 жылдыққа орай 200 оқушыға, Қызылорданың 200 жылдығына 200 оқушыға мектеп жабдықтарын берген, соған бізге Қазгермұнай мұнай компаниясының көмегімен жасалды ол іс-шара. Ал бұл жолғы іс-шара кәдімгі кәсіпкерлермен жасалып, өзіміздің достарымыз бар, ағаларымыз бар, солармен тек қана сол шығындайда хатта хабарда жазбай-ақ осындай өтініш айтып, аға осындай іс жасайын деп жатырмыз, осындай жоба бар, жылға не дейсіз деп ол өзінің қолымдағы нәрсесін беріп, және де ол бергенімен қоймай, аға енді барып таратып келіңіз деп өзіне таратқызамыз біз. Өзіне, өйткені неге ол таратқан адамның жүрегінде бір өзі ғана түсінетін бір ләззат болады, өзі ғана түсінетіндей түсіндіре алатындай бір мейірім болады. Өйткені қазір көбіне адам мейірімнен жұрдай немесе жаңағыдай қатыгездік деп адамдар сондай түсінбес үшін ондай нәрсе болған. Енді кейбір оқушылардың айтқан сөздерін айтпаймын, мынаның ішінде тек қана сынып қойма десем, ішінде жабдықтар бар екен ғой, мынандай бар екен, пластилин бар екен ғой деп таң қалдым. Бірінші кластың балалар сөйтіп, өзімізде бұрын мектепке баратын кезде жаңа сумкамен, жаңа қаламмен әйтеуір барғымыз келетін ғой, жаңа кітаппен. Дәл сол сияқты балаларға ешнәрсені біз аямаймыз. Одан кейін оның алдында Талсуаттағы дисциплинамен ауыратын 16 орталығындағы балаларға жасадық сыйлықтарды. Және де бір кісінің жаңағыдай мүмкіншілігі болмады, жаңағыдай кредитін төлей алмай жатырмын, осындай осындай шартқа шыға алмай жатырмын деп айтты. Бізге осындай арасында шұғыл бір көмектермен келіп қалатын адамдар бар, оларды біз қарап тексеріп, соны қарап не қыламыз, емдетуге ақша бөлдік. Ол да тұрғын кәсіпкерлермен бірлесіп жасалған. Біз ақылдасамыз, біздің ішімізде ақылдасатын 5-6 кәсіпкер бар, үлкен. Олар өздерінің аттарын айтпауын өтінді, енді өздерінің еркі. Солармен ақылдаса отырып, осы істер шешіледі. Асхат Мырза, енді бүгін халықаралық қайырымдылық күні болғандықтан өзіңізден сұрап өткен жөн көріп отырмыз. Жалпы енді Ел Арай қоғамдық қоры бүгінде қандай жетістіктерге
жетіп отыр, оның тарихы қалай басталды? Және де бұл қорды кімдер қаржыландырып отыр дәл қазір? Жаңағы айтып өттім, 2015 жылы ашылды, 4-5 жылға кетіп қалды ма. Сол жылдан бері біздің жетістіктеріміз, енді біреу білер, біреу білмес, елбасымен кездестік, бұлдар Нұрсұлтан Әбішұлымен, одан кейін ассамблеямен жұмыс жасап, ассамблеяның екі рет алғыс хатын алдық, облыс әкімінің Құрмет Келеуұлының екі рет алғыс хат алдық, енді ол жетістіктер ол жай қағаз, енді біз өйтіп не алмаймыз, ол жетістік үшін жұмыс жасайық немесе не қылайық дегеннен аулақпыз, өйткені біздегі өзіміздегі еріктілер болсын, біздегі демеушілер болсын, олардың тек қана ойында жүрген мәселе осы ел дамысын, қаламыз дамысын, кедей адам болмасын деген ұғыммен жүрген адамдар болғаннан кейін олардың осы мүлдем ойлары, мүлдем армандары мүлдем басқаша. Ал кім қаржыландырып отыр десетін болсақ, шын айтқан кезде қаржыландырып отырған сол өзіміз. Ішінде өзімді айтып жатырмын, менде кәсіпкерім, ішінде өзім бар, достарым бар, ағаларымыз бар, солай жасап сосын біздің қаламыздағы банктер бар, ол кез келген бәрін айтпай ақ қояйын, бірақ ішінде Каспий банк бар, Банкцентр Кредит, Жилстрой деген банк бар, солар банктер бізге жақсы көмек көрсетіп отыр осы уақытқа дейін. Біз кез келген акциямыздан қалмайды, продукты тарататын, азық түлік тарататын акциямыздан да қалмайды, көмір тарататын кезде де қалыспайды, барлығы сол кезде жүреді. Біз осындай осындай айтамыз, өйткені біз қаншама жылдан бері жұмыс жасап келе жатырмыз, оларға ешқандай да ешкімнен күдік жоқ, өйткені бізде былай, біз оларға конверт береміз, мысалы кез келген сізге де конверт береміз, ішінде акцияның жобасы, тақырыбы, не істейтінін жазылып тұрады, и нумерация болады, штрих код пен. Сол нумерациямен біздің Еларай қоғамдық қорының сайтына кіріп, ішіне кім қанша салған акция, мысалы сіз ішіне 5000 салсаңыз, 5000 салғаныңыз сол нумерациямен көрініп тұрады бізде. Барлығы бізде ашық, айқын. Оның бізге көмек берудің ешқандай несі, ол біреу алып қояды, біреу салып қояды деген нәрседен кез келген адамды күдік күмән болуы мүмкін, бара ма, точно бармай ма, берілетін жеріне дейін деп сол жерде жазылып тұрады. Ол жерге сайтқа түскен ақша, ол жерде банкте тұрады. Біз банк жалпы енді қоғамдық қор биыл қандай бір ерекше жобаларды қолға алып отыр? Мынау ағымдағы жылы қандай жоспар? Алдағы жылы енді аллаға шүкір еліміз дамып жатыр, қаламыз да дамып жатыр. Қазір енді мемлекеттің тарапынан да көптеген көмектер, қолдаулар көрсетіліп жатыр. Тұрмысы төмен отбасыларға жақында мынау Бәйтерек ауданынан үй берілді, 100 отбасыға, мысалы үймен қамтамасыз етілді. Одан кейін атаулы әлеуметтік көмектер көрсетіліп жатыр, 20 мың теңге. Олардың өзі үлкен көмек мысалы мемлекет тарапынан. Қазір енді Қасым Жомарт Кемелұлы жаңа тағы да бір бастама жасады, жаңағыдай несиелерін жауып беруге, мысалы 300 мыңға дейінгі несиелерін жабып жатыр деп бәрі қуанып жатыр. Олардың да өз қуаныштарында шек жоқ мысалы. Енді олар да біздің, яғни қоғамдық қорға кәдімгідей көмектесіп тастады. Мысалы жұрттар анау кредитімді жаба алмай жатырмын бірдеңе деп әркім келетін, оның бәрінің кредитін тоже жауап беру бір қордың қолынан келетін жұмыс емес. Енді қолдан келгенімізше көмек жасаймыз біз. Біздің енді көмек, біз жобамыз, осы 7 жоба бар бізде өзімізде. Көмірге байланысты, азық түлік, мектепке жол акциясы, Талсуаттағы балаларға акциямыз бар, киім кешекке байланысты акциямыз бар, тал егуге байланысты акциямыз бар бізде. Енді қоғамдық қорға неге қайырымдылық кез келген акцияны жасай береміз. Немесе сосын енді бізде тағы мынандай жоба жасалады, біз енді мектептегі немесе студенттер болады ғой, оқып жүрген, мысалы немесе оқуға түсе алмайды, немесе жақсы оқиды сабағын, бірақ оқуға шамасы жоқ, немесе жаңағыдай бай болады, мысалы үйінде шамасы жоқ, бірақ грантқа түскен, мектеп университетте оқиды да, и қалған бос уақытында жұмыс жасайды, и оқу жайында қалады. Ондай біз де істедік кезінде, студент кезімізде арасында жұмыс жасайтынбыз, мойкаға барып жұмыс жасайтынбыз, официант болып жұмыс жасайтынбыз, университетте оқып жүріп. Сол себептен солардың оқуына ден қойсын. Неге олай біз балай болып кеттік? Мысалы инженер болып оқып бітіреді да, басқа жұмыс жасап жүреді, таксовать етіп жүреді, немесе финансист болып оқып жүреді, охранник болып жұмыс жасап жүреді. Неге? Өйткені оқуына дұрыс ден қоймағандықтан. Ол оқуына дұрыс ден қойсын. Сен жақсылап оқы, сен жақсылап оқы, біз саған жақсылап оқитын болсаң, саған шәкіртақы жетсе, сол айлығыңның шамасында, немесе дәл ондай болмаса да, өмір сүретіндей саған ақша берейік, сен сабағыңды жақсылап оқы, жақсы маман бол. Жастарға салынған инвестиция, қайтарымы бар инвестиция. Қайтарымы ол бізге болмаса да, ертең ол
еліміздің дамуына үлкен үлес қосып. Біз сол себептен біз мұғалімдік бақытта оқитын студенттермен жұмыс жасасақ деп отырмыз. Жандос Базарды айтасыздар, қазір проректор болды, алдында онымен де сөйлестік. Сол студенттердің тізімін береміз, келісіп сөйлесеміз деген де ой болды. Сол университетте оқитын сол балаларға мұғалімдікте оқитын әсіресе, өйткені біз мұғалімдерге қатты көңіл бөлгіміз келіп отыр. Енді соларға сабағын жақсы оқып, ол мұғалім жақсы болса, оқушы да әрі қарай дамиды, яғни елдің дамуына үлес қосу үшін біз жастарға инвестиция саламыз деп отырмыз. Алда сабақтастыра дейтін болсақ, осы ел арай қоғамдық қоры мынау көмекке мұқтаж жандарда отбасына тәрбиеленген балаларға да шәкіртақы тағайын. Иә, шәкіртақы мәселесімен енді оған біз спонсор іздеп жатырмыз, демеушілерді іздеп. Енді ол үлкен ақша болу керек әрине. Бәлкім облыс әкімімен де кездесіп осы жобамыз айтамыз ертең кездесуде. Оның барлығы алда, біз мен жалпы алда ой айтып отырмын, 2020-2019 жылға арналған сол мәселе. Енді қазіргі таңда қанша отбасы осы ел арай қоғамдық қор жасаған қайырымдылықтың шапағатын сезініп отыр? Облыста, бізде облыспен жұмыс жасаймыз, аудандарында келеді бізге, Қармақшы, Жалағаштан келеді, Шелтен келеді. Бізде жылына деп есептеп айтайын, жылына 1000 отбасы азық-түлікпен қамтамасыз етіледі. 2000 отбасы киім-кешекпен қамтамасыз етіледі. Киім-кешектің ішінде тазасы болады, жаңасы болады, ескісі де болады ішінде. 100-ге жақын отбасы көмірмен қамтамасыз етіледі, аудандар көмірмен бізде. Сосын кеше 100-200 арасында оқушылар мектеп жабдықтарымен қамтамасыз етіледі. Жалпы енді осы көмекке мұқтаж отбасыларды сіздер қайдан алып отырасыз? Міндетті түрде бұрын біз еріктілер бұл тұрғыда көмектесіп жатыр. Әрине, еріктілердің көмегінсіз біз ешнәрсе де жасай алмаймыз. Еріктілермен көмегімен ғана жасаймыз бұл жобалардың барлығын. Біз бұрын Сабезден алатынбыз тізімді. Енді қазір тізімге өздері келіп мұқтаж отбасыларды тіркеледі. Және де мұқтаж отбасылардың біз үйін тексеруге барамыз, еріктілерді жібереміз тексеруге. Еріктілер қолдарына анкетаны алып, ол үйде не мұқтаждық бар, соны біріншілерді қарайды. Өздері еріктілер баға қояды. Ауыр жағдай, орташа жағдай, нашар жағдай деп, ең ауырынан бастап біз көмекті солай көмектесеміз. Және еріктілер өздері көрген неге бар, осыған көмектесек деп өздері айтады. Еріктілер өздері қояды, өздері көмектеседі. Біз жалпы сол мұқтаж отбасы мен кәсіпкердің арасындағы көпіріміз. Біздің рөліміз сол. Асхат мырза, енді біздің эфирдегі бағдарламамыз шектеулі болды. Әрине. Уақытымызда біраз жерге таяп қалған екен. Жалпы ел арай қоғамдық қорынан көмек алғысы келетін отбасылар, жандар жалпы сіздерге қалай хабарласады? Біздің көбіне біледі. Біз Сабезден де сұрап алады, оны да біледі. Біздің телефонымыз 30-02-61 байланыс телефонымыз. Іште қызы отырады бізде, менеджер қыз 9-18 арасында. Кез келген уақытта келеді, өзінің мұқтажын айтады, документтерін бәрін ол жерде түсіндіреді. Және де біздің неміз, көмегіміз тек қаржылай немесе жаттай ғана болмас. Біз басқаша да көмектесеміз, яғни заңды түрде психологиялық көмектер болсын, кез келген неде көмегіміз солай жасалып жатыр. Біреулер үйін ала алмай жатады, біреулер алиментін ала алмай жатады деген сияқты. Бізде заңгерлер де бар, олар да өзінің көмегін тегін консультациялар береді. Рахмет сізге, төрімізден тауып, әдемі сұхбат құрғанымызға табыс етеміз. Жалпы енді осыны жасап жатқан игі бастамаларыңыздың барлығы оңды болсын дейміз. Мынау жақсылықтың қайтарымы жақсылық қана дейді. Аман сау болыңыз, табыс болыңыз. Түзу-түзу жолдарды, асулар мен жондарды суретшідей сомдады дала. Жол жүргенде жайдары, сұлу самал майданы көңілімді жайлады жаңа. Жол жүргенде жайдары, сұлу самал майданы көңілімді жайлады жаңа. О, алыс түзу жолдар мен заулар, жүрегімде оттай сезімім барда. Жетпейтін қиял алда, бәрі алда. Ұлы дала шақырады алдан, таусылмайтын шексіз жолдарым арман. Әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға, әлі талай аттанамыз ұзақ жолға. Түзі-түзі көшені жүріп өткен кешегі қиял ойым кешеді самғап.
жүрегімде таңгүрсін, көне жолдар жаңғырсын, өз таңбасын қалдырсын жолдар. Жүрегімде таңгүрсін, көне жолдар жаңғырсын, өз таңбасын қалдырсын жолдар. Алыс түзу жолдар мен заула, жүрегімде отта сезімім барда, жеткізбейтін қиялда бәрі, бәрі алда. Дала шақырады алда, таусылмайтын шексіз жолдарым арман, әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға. Әлі талай аттанамыз ұзақ жолға. Жолдар мен заулап, жүрегімде оттай сезімім барда, жеткізбейтін қиял алда, бәрі, бәрі алда. Дала шақырады алда, таусылмайтын шексіз жолдарым арман, әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға. Әлі талай аттанамыз ұзақ жолға. Көлерінің тікелей эфирінде танымдық ақпараттар мен жағымды жаңалықтар сұнатын жаңа күн бағдарламасы бізді тікелей эфирі тамашылап отырған барша көрімендерімізге өнімді күн тілей отырып хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Латын қарпын қозғаған кезде ойға оралатын ағартушы педагог Ахмет Байтұрсыновтың еңбегі ұлт мақтанышы сындарлы сәтте латын графикасының емле ережесі қазақ тілінің табиғатына сай болуына баса мән берген. Латын графикасы қазақ танымына таңсық емес, дегенмен де жаңа әліпбидің емле ережесін бекітуде аса мұқият болған жөн. Басты шарт тілдің үндестік заңы мен дыбыстық мағыналық құрылымын бұзбау. Олай болса, жаңа әліпбидің емле ережесін жаңа күнмен бірге үйренейік. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгінгі теледәрісте қазылатын кезет сайтының латын графикасына негізделген жаңа қазақ әліпбиін ұғыныңқы әрі жылдам меңгеру үшін жасаған мүмкіндіктері туралы айтатын боламыз. Сайт Шайсултан Шаяхметов атындағы тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталығының тапсырысымен дайындалған. Сайттың басты бетінде жаңа әліпбиге көшудің ұйымдастырушылық міндеттерін орындайтын іс-шаралар туралы ақпарат беріліп отырады. Сәл төменде атау кезет, Терминком кезет, тіл медиа, тіл әлемі, емле, тіл құрал кезет портал жұмыстарына кіріп таныса аласыз. Бағдарламаны интернет ресурстан онлайн режимде жүктей аласыз. Бұдан бөлек, балалар мен ересектерге латын әліппен үйретуге арналған онлайн қосымшалар берілген. Олар сөз әлемі интеллектуалдық ойыны, жасырын сөз мобильді қосымшасы, Зерек бала ойыны, сөзді тап мобильді қосымшасы. Мобильді қосымшалар App Store және Google Play жүйелерінде жүктеледі. Конвертер бөлігінде мәтінді және кез келген форматтағы құжатты тез әрі оңай латын қарптеріне көшіре аласыз. Мәселен, Хакім Абайдың мына бір өлеңін конвертер көмегімен оқып көрейік. Білімдіден шыққан сөз талаптыға болсын кез, нұрын сырын көруге көкірегінде болсын көз, жүрек айна көңіл ояу, сөз тыңдама сол баяу, өз өнері тұр таяу, ұқпасын ба сөзді тез. Әбілет басқан елер ме, сөзге жуық келер ме, түзу сөзге сенер ме түзелмесін білген ез. Айтшайтшылап жалынар, ұққышансып шабынар, ұқпай жатып жалығар, ұйқылы ояу бой кез. Латын әліпбиі бөлігіне өтсеңіз, қазақ әліпбиінің жаңа нұсқасы шығады. Сонымен бірге осында емле ережелерімен танысуға мүмкіндік бар. Кітапхана бөлігінде әдістемелік құралдар,
қазақ әдебиеті, қазақ тілі, балалар әдебиетіне қатысты бірнеше кітаптар конвертер арқылы аударылып берілген. Осы кітаптарды оқу арқылы жаңа әліпби бойынша оқылым дағдысын арттыра аласыз. Бүгінге дәрісіміз аяқталды. Жаңа әліпбиді бірге үйренейік. Қадірлі көрермен, бағдарламамыздың бейсенбілік шығарылымын осы жерден түйіндейміз. Егер біздің бағдарламамызды тікелей эфирде тамашалай алмасаңыздар, www.qizilorda.tv.kz ресми сайтымыздан қайта көрулеріңізге мүмкіндіктеріңіз бар. Сондай-ақ онлайн режимде де телеарнамыздың әрбір хабарлары мен жаңалықтарын тамашалауға болады. Сіздермен бірге болған мен Жұлдыз Тұрмағанбет және әріптесім Азиз Сейдалы. Біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Жаңа күннің дидары жарқын, ертеңіміз айқын болсын ағай. Жаңа күнде жағымды жаңалықтармен қайта қауышқанша аман сау болыңыздар. Бастаймыз ба? Бастаймыз. Shut up!